Нұротан партиясының ұйытқы болуымен жүзеге асырылып жатқан жастар кадрлық резерві жобасы қарқын алуда. Биылғы іріктеу кезеңінің жеңімпаздары қазан айынан бастап саяси менеджмент мектебі мен мемлекеттік басқару академиясы базасында білім алмақ. Аталған жоба жастардың бойындағы қабілеттерін ашып, заман талабына сай кәсіби маман болып шығуына мүмкіндік береді. Мәселен, ақтаулық Лиана Шуликова осы бағдарламадан кейін іскерлік қырын дамытып жаңа кәсіп ашты. Лиана Шуликова сұлулық мектебі, туристік агенттік пен түрлі түсті шамдар шығаратын өндіріс ошағын басқарып отырған іскер жас. Небәрі 26 жастағы кәсіпкер қыздың бүгінгі жетістігі жастар кадрлық резерві жобасымен тікелей байланысты. Болашақ бағдарламасы бойынша Мәскеуде білім алған соң Лиана Нұротан партиясы ұсынған мүмкіндікті пайдаланып, біліктілігін шыңдады. Осыдан кейін оның іскерлік қабілеті ашылып, өз бизнесін бастауға көмек болды. Это тяга к становлению своего бизнеса проснулась именно после молодежного кадрового резерва. Біздің елімізде жастардың өз ойларын іске асырып, армандарына қол жеткізу үшін барлық жағдай жасалған. Бұған менің көзім жетті. Ешқандай таныс тамырсыз ақ мен болашақ бағдарламасы бойынша білім алдым. Жастар кадрлық резервіне ендім. Бұл жоба арасымен де адамның ой өрісін дамытып, кәсіби деңгейінде сүруге жол ашады екен. Тұғыры берік, көк байрағы биік тұрған еліміздің мәртебесі мен баянды болашағы алғыр жастар қолында. Аталған жобаның арқасында елімізді әлемге танытып, жаһандық үрдістерге жауап бере алатын мамандар қалыптасуда. Лианамен бірге білім алған жастар бүгінде қатардағы маманнан білікті башы қызметіне көтеріліп, халқына қалтқысыз қызмет етуде. Бұл жоба әр жастың біліктілігін, оның білімділігін, оның жаңағы саяси сауатын және бойындағы талантын дәлелдеуге жаңағы мүмкіндік беретін жоба. Бұл жобаға жастар қатысып, біріншіден өздері үйренеді, тәжірибе алады, және жан-жақты дамиды, республика деңгейінде қызмет жасаудың бір қыр-сырын үйренеді. Жастар кадрлық резерві жобасы 5 жылдан бері жүзеге асырылуда. Сол уақытта 7000 жастың ішінен 340 қатысушының бағы жанған. Биыл білікті маман көшбасшы жастардың қатары тағы бірнешеге артпақ. Қазан айынан бастап түрлі іріктеуден өткен ел жастары Астанада әйгілі мамандардан білім алады. Өзін жақсы қырынан көрсете білген адамның есімі жас мамандардың республикалық деректер базасына енгізіледі. Гүлмира Әбішева, Сұңғат Төлебаев, Ақтаудан.